Ал павлодарлықтар тұңғыш президент күні қарсаңында қоныс тойын тойлап жатыр. Тұрғындар мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер алып қуанса, студенттер жаңа жатақханаға кіріп мәз мейрам. Жыл аяғына дейін аймақтағы шағын қала Ақсуда тағы бір студенттер жатақханасы беріледі. Сондай-ақ кезекте тұрған жүздеген азамат баспаналы болады. Болат Аманбаевтың сюжетін көрейік. Жаңа жайлы жатақханаға көшкен студенттердің қуанышында шек жоқ. Бұған дейін Шалғайдағы ескі ғимаратта тұрып келген жастарға әсіресе қыста қатынау қиын еді. Жаңа баспанада қажеттінің бәрі бар. Жатақханаға кеше келіп қоныстандық, көңілге толарлықтай жақсы керемет іші. Алдың жатақханаға қарағанда үлкен, кең, киім, жуатын жерлер, асханалар да бар. Әр комнатаның өзінің туалет, душ бөлек орналасқан. Президент тапсырмасына орай, қазір аймақта үш жатақхананың құрылысы жүріп жатыр. Олардың екеуі кәсіптік білім беретін оқу орындарына арналған. Бірер күнде Ақсу қаласындағы Қара металлургия колледжі студенттерде 200 орындық жаңа ғимаратқа көшеді. Бізде жатақхана мен балаларды қамтамасыз ету колледж студенттерін қазіргі уақытта 70%-ға дейін шешіліп отыр. Осындай керемет жағдайлармен балалар өте сапалы білім алады деген үлкен сенімдеміз. Тұңғыш президент күні қарсаңында тек студенттер ғана емес, пәтер кезегінде тұрған көпбалалы отбасылар, мемлекеттік бағдарлама бойынша баспана алуға өтініш берген тұрғындар да қоныс тойын жасап жатыр. Олар Сарыарқа ауданында салынған 72 пәтерлік жаңа үйден баспана алды. Шакеновтар отбасында 3 бала бар. Олардың анасы да, әкесі де полиция қызметкері. Екеуі де әлі 30-ға толмаған жас маман. Оларға 3 бөлмелі пәтер 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасы бойынша берілді. Осы күнге дейін анамызбен қысылып енді осы қалада тұрдық. Енді қазір енді өз үйім, өз өлін төсегім дейді ғой, сондықтан әрине өте қуанышты сәт. Біздің еліміздің үкіметіне, осындай біз сияқты жас отбасыларға қолайлы, қолжетімді ипотека ашып, осылай үйесіне болуға болады. Тұрғын үй бағдарламасын іске асыру бойынша облыста жұмыс қарқынды. Сарыарқа ауданында жыл аяғына дейін тағы бірнеше үй ел игілігіне беріледі. Одан бөлек биыл Достық деп аталатын жаңа шағын ауданның құрылысы басталды. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, павлодардан.